Түн. Кең дала үнсіз жатыр. Жел баяу ғана шөптің арасымен өтеді. Аспанда бұлттар ақырын қозғалады. Далада бір ғана бала тұр. Ол адасып қалды. Айналасында ешқандай белгі жоқ. Жол да жоқ, бағыт та жоқ. Артында қалған үй алыста, ал алдында белгісіз кеңістік. Дала сөйлемейді, бірақ ол тірі. Бұл түн тек қараңғылық емес. Бұл түн таңдаудың алдындағы сәт. Қараңғылықтың ішінде бір көлеңке қозғалды, бірақ анық көрінбеді. Бұл жай ғана қасқыр емес, бұл көк бөрі. Түн секілді қап-қара түнек көк бөрі алға жүрді. Артқа қарамады. Бала бір сәтке тоқтады, сосын қадам жасады. Ол бөрінің артынан ере бастады. Олар бірге жүрді. Ұзақ па қысқа ма белгісіз. Алайда бала таңдау жасады. Еркіндікті таңдады. Таң атты. Дала жарықтанды. Сол жарықпен бірге бөрі де кетті. Бала жалғыз-тұрды. Бірақ бұрынғыдай емес. Ол енді адаспайтынын түсінді. Себебі ол өзін тапты.